әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл береке шаңырақ бағдарламасы. Біз бұл жексенбіде оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданы Темірлан елді мекеніне табан тіредік. Елде ақсақал аз емес, дегенмен солардың бірегейі, мешіт жамағатының қадірлі ағасы, талай игі істерде өзі жүретін, елге сөзі жүретін Төленді Әбілді атамызбен танысатын боламыз. Береке шаңырақпен бірге болыңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Қалайсыз? Алейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Қалайсыз? Бәрекелді. Иншалла, өздеріңіз сау. Атмалы аман есен. Жақсы жеттіңіздер ме? Жақсы. Біз күттіреміз міне. Көке, енді біле естігенде шығарсыз, біз асыларына телеарнасынан берекелі шаңырақ деген бағдарлама. Иә, өте жақсы. Мына берекенің иісі алыстан сезіліп кәдімгідей. Атыңызды естіп қуанып келдік. Алла сіздерге разы болсын, Құдай қаласа. Қалайсыздар, отбасы аман? Иншалла, өздеріңіз қалай? Ағайын бауырларыңыз ба? Иә, туған туысқандар бар. Иә, бөтен адам келмейді ғой. Иә, иншалла. Біз қазақ қонақтарды көп күтірмейтін қазақтарымыз. Ішке кірейік, қалған жақтарымыз. Түсіңіздер, өздеріңіз. Кәніке. Дастархан басына танысарымыз, Алла қаласа. Түсіңіздер. Кіре беріңіздер, шетін. Кәні, жоғары шығыңыздар. Ал Төленді ақсақал, міне Аллаға шүкір, сіздің де шаңырағыңыз нәсіп болған екен. Біз осы жүрген жерімізде шаңырақтың берекесі, ағайын, туыстың татулығы неде екен іздеп жүреміз енді. Міне сіздің де дастарханыңызда ағайыныңыз толы көрініп тұр. Бір көрген білістейді, екі көрген таныстейді бірінші ағайындарыңызбен білісіп алсақ. Менің жанымда отырған менің құдам. Келінімнің ағасы Сағи. Оған мен туған жеңгем Мәкөрі деген қасымызда тұрады, ауылдасы жары. Мен ана келінімнің анасы Құдағи Айтқүл деген. Ана кісі мен келінімнің жеңгесі. Күзен деген. Оның артында отырған кісі менің туған қарындасым, менің кейінгі. Оның артында отырған Майра деген қыз, менің баламның жағы бөлесі туған. Оның артында отырған менің өмірлік жарым Сұлхан деген кісі. Оның артында отырған менің үлкен келінім. Мақсының жағы үлкен келіні, менді келінім. Оның туады отырған менің балам Нұрғали деген. Одан кейінгісі соғысының жуайы менің келінім Қаусар деген. Мұна кісі менің немерелерім ұстазы Тархан деген кісі осы болады. Қайрат бұл кісі де сол балдарының ұстазы. Қолдағы ұлыңыз осы Нұрғали ма? Е, осы Нұрғали. Қыздарыңыз? Е, қыздарым Маматта. Бәрі тұрмыс құрған, ең кішкентай кенжем. Оқуын бітіріп жүріпті жұмыс істеп жатыр. Қызмет істеп жатыр. Енді қазір ұлыңыздың бала шағасын бағып жатқан шығарсыз? Иншалла, осы Құдайдың берген жамандарына қарап отырмын. Сабаққа барса да бірге барамын, тренировкаға барса да бірге барамын, мешітке де бір алып барамын, өзімен бірге алып қайтамын. Маған сол үлкен бір рухани азық сияқты. Сол немерелерімді жақсы нәтиже көзін ашып, рухани жаңғыру деген бар бізде,
Бурхани Алстан, Бурхани Байсак деген ой менен осына аракет жасап отурмун. Баракет дурс. Оголдор энди жаман эмес, айтканды ордайт. Жетпейт, шашап турмун демейт, эчти алыс демейди. Шашадым деп айткан эмес, ал ошо жакка дейин. Осы стаздарга алып барасызбы? Ошо эки стажга алып барам. Көбүнесе Дархан берди, башын бастаган. А бул киши жонталгаштырып отур, ары карай Кайрат деген жигит. Өтө балдарга деген көңүлү өтө жакшы бул кишилердин. Жакшы дайындайды. Кәсіпті қырақатқа келтіріп, тілін сындырып, кітапты қазір өзінше оқиған жағдай келді. Біздің бір әлсіреп бара жатқан тұсымыз, баланың тәрбиесін балабақшаға тапсырып кетеміз. Енді балабақшада да көбінесе әйел азаматтар жұмыс істейді ғой. Бірақ ол баланың тәрбиесін атадан артық ешкім бере алмайтын шығар. Сондықтан осы жағынан ұрпақтарыңыз осып келе жатыр екен басқадан. Иншалла. Иә, Алла алдан жарық қылсын. Енді Төленді ақсақал, осы ағайындармен бірлігіңіз қалай? Бізде бас аяғы 7 километр болады, бір ру. Бір ру. Бір ру. Қазір қарияларың ішінде үлкен мен болып қалдым. Біздің әулетте ағайындар. Әулеттен, иә, әулеттің ішіндегі. Сосын кейін біз о балдарға, о кісілерге, ағайындарға қандай амалдар жасауымыз керек. Ол сөзге бәрі тұра бермейді қазір. Білесіз, жағдай басқаша. Сосын кейін рухани азықтану үшін бұлар не істеу керек, қандай амал жасауымыз керек. Мен осыған қат көңіл бөлдім да. Істеген амалымызбен, ісімізбен көрсете бастадық. Шүкір Алла, айтып екі ұл деген қазір жақсы, үлкен әулет болды. Үлкен әулет болды. Той тұмалақтарда, өнім жетімдерде бірігіп кетеді. Артық сөз жоқ. Мен осыған ырза болып отырмын өзімнің әулеттеріме. Енді қазіргі бізде руға бөліну деген бар ғой, бірақ көбінесе қызметке пайдаланып жатады да көбісі. Мысалы, руы жақын болса, қыз қол астына алу деген сияқты. Ал кезінде біздің қазақтарымыз мына ру басылар сол бүкіл рудың ешқандай атына кір келтірмеуге, сол елден келін сыртқа кетпеуіне, болмаса қызы қайтып келмеуіне атсалысып отырғанда, қазір енді сіз сол рудың үлкені ретінде қандай әрекеттер жасайсыз? Дұрыс айтасыз. Бұл ағайындардың арасындағы мен білгелі ондай нәрсе әлі болған жоқ. Болмауға тырыстырамыз. Өйткені біз амалдарменен, іс әрекетімізбен, жақсы сөздерімізбенен бір бірімізге құрмет көрсету, бір бірімізді сыйлау, бір бірімізге шақырған уақытта жетіп келу, көмектесу деген сияқты жақсы дамып келе жатыр бізде. Мен басқа жағын айта алмаймын, мен өзімнің әулеттерімді айтып отырмын. Сол әулеттегі ішіндегі ең үлкен ағам, жалғыз ағам бар еді, қайтыс болып кетті, марқұм болып кетті. Соның үйдегі жеңгем мына кісі қазір үш ұл өсіріп отыр. Үшеуінің де семьялы бала шағалары бар. Иншалла бәрі жақсы деп айта аламын. Біз мысалға бір үйге қонақ келсе де, қонақ келмей әшейін мал сойып бір тамақ жасаймыз ғой, соны құран оқыту үшін болсын, соны бас қосамыз, шақырамыз. Сол тамақты жеп, әңгіме түкірін құрып, ойымыз ортаға салып, жақсы әңгімелерді айтып, арасына жаңағы оғыздарда кетіп болады, тарихымызда кетіп болады, ата бабамыздың істеген тірліктерін қосамыз. Рухани азықтану деп жаңағы өзімізді жаңғырту үшін барлық амалдарды жасауға тырысып жатырмыз, қабілетіміз жеткенше. Жақсы амалдарды сол мәслихатта көп насихаттайсыздар ғой. Өйткені ол, өйткені қазіргі былай қарап отырсаңыз бір бірін асықтап бара жатқан сияқты болып әсер етті да бізге. Сол мәселені қайтадан басын құрастырып біріктіруін амалын жасауға тырысып жатырмыз. Қарап отырсақ үлкен менекен, менен кейінгілер де бар ғой, менелерім бар, құдайға шүкір. Біреу қалада, біреу басқа жақта тұрады. Шақырып аламыз, келеді оларды. Олар да шақырады. Соғым деген бар бізде. Қысқы соғым дейміз. Ол да бір жиналуға себеп қой. Жиналуға себеп болып тұр. Осындайда біз екі жыл болды, бұл да басталып кетті. Иншалла
кыста согунга чакырат. Курук жасап. Яғни бұл ағайынның бірлігін мұқтауға, нықтауға себебін тигізеді. Себебін тигізеді. Өйткені жан жақта жұмыс істейді көбісі. Мына өзі менің түсінігім бойынша мынандай. Мына жер бетінде 7 миллиард халық болатын болса, 7 миллиард халықтың тағдыры 7 миллиард түрлі болады екен. Оны айтасыз, мына саусақ таңбаларының өзі бір-біріне сәйкес келмейді. Аллаһтың мінекей көрмесе шеберлігін. Осындай жаратқан. Сол ағайындардың арасында, оны айтасыз, бір туған ағайындарменен араздасып, бір-бірімен асуға дейін барып жатқан жағдайлар болмаған, болып жатыр. Өмірде де көрініп жатыр. Айналаңызда да көрініп жатыр ондай нәрселер. Сондай нәрсе болмасын деген мағынада жаңағы біз көбірек кездесіп. Жиі жолығып, жақсы әңгімелер айтасыз. Жақсы әңгімелер айтып. Анау өтіп кеткен нәрселерімізді қозғауға тырыспаймыз. Әсіресе жаман жағын әсіресе. Бүгінгі азанда болған оқиға, нашар оқиғаны біз түс қайта біздің қозғамауға тырысатын. Сондай дәрежеге барып жатырмыз, Құдайға шүкір, иншалла. Бұл да болса Аллаһтың бізге берген нығметі шығар. Енді елге, әулетке ақсақал болу, аға болу үлкен аманат қой енді. Жүрегінде иманы бар адамның оның мейірімі болады. Мейірімі болған адамның оның шапағын шашпай тұра алмайды. Сол үшін біз жүрегімізді тазалап, рухани тазарып, жүректі иманға нық отырғызсақ, біз шыққанда әзір шайтан бізді ала алмайды деп өзім солай ойлаймын. Рахмет ақсақал әңгімеңізге, Алла разы болсын. Сағияға осы атамыздың әулетпен қарым қатынасын, осы әулеттегі орнын білдік қой. Енді сіздің құдалық көзқараспен жалпы бұл әулет қандай әулет? Одан кейін құдалармен ара қатынасы қандай? Мына біз 10 жылдан астам құда болып, мен өзімнің балаларым, қызым қатары қарындасым, енді ағамның қызы болған екен, қазақтың жолы ғой қарындас. Негізі қызым десе болатын, қызымды осы үйге ұзатқанымызға құда болып. Бұл Төленді құда, Сұлухан құдағи екеуі сол алғаш көргеннен біз құдадан да жақын бір ағайындай жақсы араласамыз. Себебі ортада ортақ немерелеріміз бар, кішкентайлар өсіп келе жатыр. Өте өмірлік тәжірибелі мол, мәдениеті жоғары ретінде танитын құдаларымыз болса. Сол ұрпаққа деген, ұрпақтардың тәрбиесіне, солардың болашағына деген өте көзқарастары жоғары адамдар. Сондай құдаларымыз. Мысалы осы әулетті көрдіңіз. Бұл әулеттен алатын жақсы қасиеттеріміз бар шығар. Жалпы қазақтың әрбір әулеті, әрбір жанұясы қалай болу керек деп есептейсіз? Енді ата бабадан келе жатқан сөз бар, бес саусақ бірдей емес деген. Біз қазақта мына жасымыз 60-тан асты, өмірді көп көрдік, немесе аз көрдік деп айта алмаймын, бірақ көппенен араласып, әртүрлі жағдайларды көріп жүрміз. Жаңағы мен сөзімнің басында да айтып кеттім, біреулер әлі ұл қыздарын еркелетіп, қорғаштаудың жөні сондай екен деп, мектептегі мұғалім, ұрысса мұғаліммен айқайласып, көшедегі біреу тәрбие бергісіп, балдарына бір дұрыс тәртіппен жүр десе, олар маған айқайласып жүретінде жанұяларды көріп жүрміз. Ол енді өзіміздің қазақтың ішіндегі бар. Мен әрбір қазақтың жанұясы дәл осы біздің Төленді құдамыздар сияқты ұл қыздарына, немерелеріне сондай бір тәрбие берсе деп есептеймін. Біреулер айтады, анау әркімнің баласы өзіне, немерелерімді өзінің әке шешесі бағы басын деп жатады. Ол былай ескіліктен келе жатқан көзқараспен қарасақ та онша лықты бір дұрыс деп қатты жат болмағанда да ол тәжірибе, тәрбие беру тәжірибенің өз өмірімен келетін нәрсе. Мен өзімнің бала шағамды өсірген кездегі жіберген қателіктерім ба, болмаса сол әлі түсінушіліктерім саяз болғанның өзін қазір мен көбірек түсінемін. Енді мен сол түсінбеушіліктерімді жібермеуге, сондай қатеге жол бермеуге тырысып, немерелерімді мен қазіргі бар тәжірибеммен тәрбие бере аламын. Енді жастар бұзылды деп аса бір түңілудің қажеті жоқ, олардың тәрбиесін ата әжесіне берсек жеткілікті ғой.
көне гректің бір философы айтқан екен сол кезде. Өзі біздің кезімізде жастар бұзылып кетті. Біз жас кезімізде біз мықты едік. Патриоттық сезіміміз, отан сүйгіштік сезіміміз мықты еді. Біздің қазіргі жастар соғыс болса отанды қорғай алмайды деп сол кезде айтқан екен. Бір одан бері мыңдаған жылдар өтті. Әр өзден кейінгі жастың өзінің патриоттық сезімі, өзінің сана сезімі бар деп есептеймін. Сол жаңағы біздің қазіргі президентіміздің рухани жаңғыру деп айтып отқанында сол өзі заманына сай адамның өзіне бір тәлім тәрбиесіне рухани жаңғыру болып отыру керек. Ескінің қажеттілігін алып қалып, ескінің ескіргенін қалдырып, жаңалықтардың барлығын осы өзіміздің халқымызға, жастарға, соларға, сол жаңалықтарға баулай білуіміз керек, сондай тәрбие бере білуіміз керек деп ойлаймын. Жалпы қыз берген елге разысыз. Қыз берген елге енді барған жерде әр перзентің бақытты болса дейсің. Қазақ әсіресе ұлым бір нәрсе болар, бірақ қыз бақытты болса деп тілейтін қалыппыз. Қызымыз барған жерде өзі өсіп, өніп, жадыраңқы, жақсы, күлімсіреп жүрсе, одан артық бізге қуаныш бар ма? Біздің қызымыз барған жерінде сондай қазір. Рахмет. Апа атамыз әулетке аға болатын жағынан үлгі екен. Бала тәрбиесінен де үлгі екен. Енді ер азамат ретінде қандай бір артық қасиеттері бар көкеміздің? Мынау осы шаңыраққа түскеніме 40 жыл болып жатыр. Үш қыз бір ұл тәрбиелеп, Құда қаласа, өсіріп, соларды мына Алла жеткерсе жеткіздік пе деп отырмыз, Құдайға шүкір. Мына немере сүйіп, қыздардан да, ұлдан да осы немерелерді алға қарай сүйрелеп, осы кісінің арқасы бәрі жаңағы ер азамат ретінде айтатын болсам, бұл кісінің ешқандай бір қатты сөзін естіген емеспін өзім. Өз басыма қатты сөйлеймін. 40 жыл. Иә, 40 жыл. Жақсы сөйлейді, жылы сөйлейді. Бір қабағыңа қарап, жағдайыңа қарап тірлік жасайды, тірлігінің бәрін сондай. Мына немерелеріне де солай. Анау келін мен бала садикке берейік ма десе, ой, біз не бітіріп отырмыз, садикте не алады бұл? Біз өзіміз тәрбиелейміз деп садикке жібермедік, біз немерелерді қолда ұстадық бәрін. Нәлі бой қойласқа енді біреуін мектепке жіберіп жатырмыз қазір, таңертең киіндіріп, дайындап берсем, өзі алып барып, алып келеді. Сағат 8-де оқиды, 8-де алып барады, 11-де алып келеді сабақтан. Нәлі бой қойластағына. Осы кісінің арқасы енді Құдайға шүкір. 60-ға толып, өткен жылы той жасадық. Мынау құда-құдалар бәрі бір кісідей жақсы өтті. Кім 60-ға толды? Мен өзім 60-ға толдым. Иә, 60-ға толып той жасадым былтыр өткенде. Немерелерді сүндетке отырғызғанбыз, сол тойға қосып, жаңағы осы кісінің де 60 жылдығын тойлайық деп қосып жіберіп той жасадық өткен жылы. Осы 2017-ге ырзамыз, рахмет. Атамыз 70-ке таяды ғой. Атамыз 68-ге батыр биыл. Кеше 24 февраль күні 68-ге толды. Енді жаңа үлкен жеңгеміз айтты, біз абысын мен татуымыз талай тірлікті бірге жасаймыз деп. Енді өзіңіздің қолыңызда бір ұл бар, және бір келін бар. Бір келін. Келінмен қалайсыз? Келін Құдайға шүкір өз қызындай. Екеуміз бірге әңгімемізді айтып, сырласып, істейтін тірлігін мама деп ақылдасып, басқа жұрттардың келіндерін білмеймін, мен өз келінімді, өз көңілімнен шығады. Өз көңілімнен шығады. Бәрекелді, бір-біріңізге сенесіздер, о кісілер баласын сеніп тапсыр. Иә, бізге сенгенде сондай жаңағы қызымыз сияқты ғой. Қызымыз сияқты ғой. Енді біз Аллаға шүкір. Тек шаңырағыңызға береке тілейміз. Рахмет. Осы біз деп келген береке бар сияқты отбасыларыңызда, сол ешқашан кетпесін. Рахмет. Енді атамыз дос, жасартып жүре беріңіз өзіңізді. Рахмет. Апа жаңа атамыз айтты ғой, әулеттің үлкені мен болып қаптым деп ер кісілердің арасында. Яғни енді соның ішінде әйел кісілерден өзіңіз үлкен болып тұрсыз ғой енді. Үлкен шаңырағым осы. Екі енем, екі атам, қайындарым, келіндерім, қыздарым бәрі осы үйде өсіп өнген. Енді менің балашағам бүлеге жетпей келмей қоймайды. Жаңа немерем жүр. Атаның үйіне барамыз, атаның үйіне барамыз. Бұл киелі шаңырақ. Бір-бірімізбен ұрсып талас іш нәрсе болған емес осы уақытқа дейін. Қазіргі менде үш келін бар, бұл кісіде бір келін бар. Артынан ерген келінім Сұлухан,
Ол бір біздің шай демейміз, жақсылықта да, жаманшылықта да бәріміз бірге боламыз. Құдайдың бұнысына шүкір. Бірге жүреміз, бірге барамыз. Кей күндері айтыр, жаман болады, жақсы болады, сол кезде айтыр, ауыз біршілік мол болса, барлығы тату болса, барлығы нәрсе болады. Болды. Рахмет, Алла разы болсын. Апамыз дұрыс айтады, осы әулетте осындай бала шағалары, немерелері сондай тәрбиелі. Өткен бір куәсіміз, мынау 2 жыл бұрын Төленді атамыз мешітке балдарын алып келді. Мешітке балдарын алып, өзі бітуге де бір апта қалған негізінде сабақ, жазғы каникулда. Содан бір апта қалған кезде бір аптасын оқыды. Содан кейін ұстаздар кетіп қалды. Кетіп қалғаннан кейін маған Дархан әнім осын жалғастырсақ, енді ER емес, EBR емес болып қалды. Соны бір жалғастырсақ деп ұсыныс тастағаннан кейін жарайды ата. Болмаса құптан намазынан кейін жалғастырайық деп. Содан бері осы уақытқа дейін әлі құптан намазынан кейін сабақ жүріп жатыр. Ой, 2 жыл бойы. 2 жыл бойы, иә. Бұлардың да енді бір өзім қызығам енді жәрлегендей алғырлықтарына. Берген сабақтарын уақытысында қазір бұлар уже біздің мешітіміздің ең үлкендерінің арасында болса да ең алғырлары осылар. Остары мен Дәурен. Енді Дидар биыл қосылды. Дидардың өзі биыл кеше әріптерін бітіріп, оған да уже не берілді, сүре берілді. Ол да бір қасы сүре жүрді. Қанша жаста болды? Дидарымыз 1-ші класс, 3-ші класс. Дәуреніміз 6-ші класс. Кімдарын 5-ші класс, 5-ші класс. Екеуі де бір қызғам. Сабақтарында сондай ынталар нелеріне атасына разымыз бір жетінен. Атасы сондай қызмет қып жатыр, жауын демей, қар демей, қысы жазы, күннің ыстығы демей, күннің суығы демей, одан кейін әкеліп жеткізіп жатады. Атасына Алла разы болсын. Өткен пайғамбар саллаллаһу алейхи хадисі бар ғой. Адам дүниеден өткеннен кейін оның артынан үш нәрсе еріп тұрады деп. Тоқтаусыз. Соның бірі мынау салихалы ұрпақ дейді. Ізгі ұрпақ. Артынан осы атасы өзге ұрпақ қалдырып отыр. Бұл жай нәрсе емес, ертең осының барлығы атасының артынан барып тұрады. Енді бұлар осы уақыттан бастайтын болса, ертең Құдай қаласа алдында жаман болмайды. Яғни дін мен шариғатпен өскен бала ертең ол еліне адам жаңағыдай адал қызмет етеді. Бұл балдардың тағы бір қызығатыны каратесі бар. Әйтеуір сабағы бар, сабақтарында мақтайды. Сабақтарында бір 4 жоқ дейді. 5. Ой, бәрекелді. Аталарына рахмет. Жан жақты жігіттер шығып жатыр. Жан жақты, иә, жігітке жеті өнерді аз дейді ғой. Сол сияқты бәрекелді. Алла сізге береке берсін, Құдай қаласа осы үйдің ұрпағының жаңағы табиғи тәрбиесінен бөлек шариғи ілімін дарып жатсыз. Алла разы болсын сізге. Кім баласыңдар? Атаның. Үшеуің де ма? Иә. Аттарың кім? Дәурен. Сен кім? Дидар. Дарын. Ой, бәрекелді. Дәурен қанша медалің бар? 8. Бәрі каратэден ба? Иә. Сен кіші? 7. 7 мен каратэден, иә? Иә. Сен кіші? 17. Бәрі каратэден ба? Жоқ. Не барсың? Шахматтан алған медальдарым бар. Ал мектептен үздік болған кезімде маған мадақтама алғыс хаттар береді. Ой, бәрекелді. Құдай қаласа өсіп өніп, мына аталарының сенімін ақтап, қазақтың көк туын биікте желбіретіндер. Міне құрметті ағайын, біз бүгін керемет берекелі шаңырақта қонақта болдық. Алла әр күнімізді осындай берекелетсін. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай, қазақтың көк туы биікте желбіресін. Мынау қай жақтан алдың? Бұны пойызға тапсырған. Белбеуге. Оларды ше? Оларды дүниежүзілік жастар кітабында. Жастар.